Сәлем ағайын, ұлттық арнада айтуға оңай, біздің бүгінгі хабарымыз рухани жаңғыру туралы. Мен биылғы жолдауымда ел дамуының тың қарқын беретін жаңа бағдарды ұсынбақпын. Басқа тақырып Қазақстанның үшінші жаңғыруы деп аталады. Елбасы жыл басындағы халыққа арнаған жолдауында Қазақстанның үшінші жаңғыруы басталғанын жариялаған еді. 12 сәуірде Егемен Қазақстан газетінде Қазақстан Республикасы президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың «Болашаққа бағдар, рухани жаңғыру» атты мақаласы жарық көрді. Бұл мақалада елбасы қазақстандықтардың бір тұтас ұлт болу жолындағы мақсат-міндеттері жайлы көзқарастарын ортаға салды. 21-ші ғасырдағы ұлттық сана туралы деп аталатын бірінші тарауда қоғам санасын жаңғыртудың бірнеше бағыты нақтылы көрсетілген. Ал екінші тарауда мемлекетіміздің алдында тұрған таяу жылдардағы міндеттер айқындалған. Сондай-ақ жаңа жағдайда жаңғыру деген ішкі ұмтылыс біздің дамуымыздың ең басты қағидасы екенін атап көрсетті. Елбасының мақаласы елдің ішінде резонанс туғызды. Ғалымдар, мамандар, әдебиетшілер, қарапайым халық болсын жақсы қабылдады. Өздерінің пікірлерін, үндерін айтып жатыр. Ұлттық арна да осы мақалаға орай бірнеше хабар ұйымдастырды. Бүгін айтуға оңай хабары да мамандарды, ғалымдарды, психологтарды, жазушыларды, ақындарды шақырып кеңінен талқыламақша. Олай болса, хабарымызды бастаймыз. Біздің алғашқы кейіпкеріміз елімізге белгілі ғалым Мекемтас Мырзахметов. Қош келдіңіз ағасы, түрлетіңіз. Ұлттық сана тақырыбын сіз өмір бойы қаузап келе жатсыз. Солай ғой. Қазіргі біздің ұлттық санамыз қай деңгейде? Қазақ халқы өзінің ұлттық жады мен ұлттық санасынан айырылған халық. Айырылған ба? Айырылған халық. Себебі ана орталықтың, орталық деген түсініп отыр ғой енді. Иә. Осы мәселені үнемі тұншықтырып отырды. Бұны тұншықтырмаса, халықтың санасы оянып кетеді. Ұлттық санасы оянып кеткен халықты ұстап тұра алмайды. Сол себептен орталық партия комитетінің 49-шы жылғы космополитизм туралы қаулысы «Өткеніңді танымы». Онда қойылған нәрсе батысқа бас игенде талқандаймыз. Шығысқа бас игендер талқандаймыз. Яғни шығыс туралы бір сөз айтуға болмайды. Абайдың шығысы мүлде содан кейін жабылып қалды. Бұл жаңағы жасырын тақырып болды, оған ешкім бармайтын болды. Бірақ соны мен Мұхтар Әуезов және абайтану проблемалары дегенде көтердім бір тақырыпты. Абайдың шығысы туралы. Өйткені абайдың шығысы батысынан басым деп айтқан Әуезов. Өте ғылыми тақырып болатын болды. Бірақ Әуезов ол кезде сөйлетпейді, бұл мәселеде өзін айыптап, ол кісі маневр жасап құтылды. Менің айтып отырған шығысым совет халқының қарт классиктері. Мен соны айтып жатырмын. Араб парсыны серпіп тастау керек. Ол ескі академиялық көзқарастың артта қалған нәрсесі деп маневр жасап шығып кеткен. Не болды үнген екінші? Қоңыратбаев дейтін ғалымыз. Абайдың дүниетанымына бір-екі мақалалар жазған, соны қаладан қуды қаңғыртып. Қызылордаға жіберді, 7 жылдық мектепке есекке мініп барып жүріп, сабақ беріп жүрді. Бәрін, содан кейін Абайдың шығысы мүлде қалған. Ал Абай деген біздің ұлттық санамыздың тірегі. Тірегі. Ұстап тұрған. Ал Абайды білмейінше әдебиетті білдің деп айтуға болмайды. Тек әдебиетші білмеу керек Абайды. Бүкіл қоғамның барлық саласында, ғылым саласында адамдар білуі керек. Ондағы терең ойлар қазіргі ашылып жатқан. Бізбенен теңдесе қоятын өзі сол дәуірде адам жоқ. Абай шыққан дәуірде ондай адам жоқ. Сондықтан да біз тарихи санаға, тарихи жадымызға ерекше мән береміз. Сол қысылып ұсталынды. Содан барып біз түрлі жеңілтек батыстың әлем-жәлем дүниелеріне еліктеу болып жатыр, басқа болып жатыр.
Yani biz özümüz ойлай алмаган болдук кой, ойлоого мүмкүндүк бермеди. Бирок бар бир осун биз сол Совет өкмөтүнүн өзүндө Әуезовтун Абайдын чыгысы батысынан басым деген концепциясын дәлелдеп чыктык. А ону ол кезде дәлелдеп аса кыйын. Сонда Абайдын Абай жана чыгыс деген китеп чыкты менде. Сонда коргойтун кезде 8 жылдай устады. Korgatmadı. Akademiklerin bari karşısı oldu. Üç nersen bunlar kabıldaydı. Problem anladaydı. Ana şıkıspanan Abay'dan katsın terisi oldu. Alıp tasla gerekti oldu. Sonun ölerim anlıktan alıp taslamasıdayı kança kodalasa usta oturup oranına getirgen jağday var. Sebebi bizden ruhani sanamızın bari, dünya tanımızın bari İslam dediğinden baylanıştı. Arap Parsa demmen baylanıştı. Sonra şart kesip bastağın. Önce barlıkta biz Batıs'a karar gettik. Batıs bizge ne verdi? Teknikasını verdi, kılımın verdi. Bırak ol bizge ruhani eş denge de verilgen yok. Kazir de verilmedi. Yendi biz Batıs'a biz veremiz ruhani sananı. Kazir olar azgında yoluna tüstü oy olu aşık aytatın dünye. Al ne azgında dolar? Ötkene Абайдың 7-ші сөзінде айтады: «Дүниенің көрінген және көрінбеген сырын данылап, ебамысы түгел білмесе, адамның және хайуанның жаны болады» дейді. Бұны Европолтер 16-шы ғасырда білген. Дүниенің сыртқы көрінісі, ішкі көрінісі. Сонда олар айтты, испанның ғалымдары айтты: «Жан дегенді білеміз, ұстай алмаймыз, өлшей алмаймыз, басымызды қатырып керегіне. Оның да мына көрініп тұрған дүниеге барамыз» деді. Dünyanın körüngen sırında kazırgı teknologiyaya karak ketti. Kılım solay karak katı örüstedi. Bırak kılım imansızlık yolga tüstü. O ne degen söz? Kılımının bar tavsı karu jarak jasau, adamzat balasın karu, otarlap alu, soğan kizmet et. Bunun imansızlık de oturganız. Sol. Al Babur'u da bol baskaşa koyuladı. Babur kılımının tavsın kalıktın turmuş jağdayın, dünya tanımın dürüstau üçin paydalanu kerek degen. Bul imandık jolga. Al Batıstın ustangan jolu imansız. Jalpa Batıs Resey bolsun, Amerikası, Evropası bolsun, iman degenni bilmeydi. Onu Mağjan aytkan. Jan degenni bilmeydi. Nege imandı bilmeydi? İmandı bilmeydin sebebi hiç nersege senbeydi. Kun Batıstı karanglık kaptagan жалғыз жан жоқ қараңғыда лақпаған. Иман деген асыл сөзді лақтырып, қарын деген сөзді ғана жақтаған. Батыстың табынатын сөзі қарын. Қазір біздің бизнес анау мынау деп өліп тіріліп жатқанымыздың бәрі қарынның қамы. Біз қоспамыз. Яғни мынақтан келген ұлы ұрық бар, және жерден жаралған денеміз бар. Дене жерге қарай тартады, ұрық аспанға қарайды. Бұл мәңгі қайшылықта бірімен бірі күресте. Кім сол ұрықты жеңсе, қай қоғам соны мадақтаса, ол өспей тұра алмайды. Біздің қоғам қазір соған қадам баса бастады. Мынандай сөздер, біз осыны күтіп жүрдік. Осы қоғамдық қылымдар, руханият қазына қалай болады дегенде, ақыры айтылды президенттің аузымынан. Не үлкен проблемаларды көтеріп берді. Енді осыны халыққа түсіндіру барлығын. Иә. Yeah. Біздің міндетімізге айналып отыр. Мен бір ғана неге тоқталайын. Осында былай дейді президент: «Әжептәуір жаңғырған қоғамның өзінің тамыры тарихының тереңнен бастау алатын рухани коды болады». Код рухани. Не бұл рухани код деген? Біз бұған қайтып келеміз. Рухани кодқа асықпай сіз өзіңіз айтасыз. Біз Мекемтас ағаны бекерге шақырған жоқпыз. Сұрақтар беріңіздер. Иә. Бұл кісі біздің бүгінгі ел ағасыз болмайды ғой. Абызсыз және болмайды. Бүгінгі заманның абызы кім десе, иә, бар ғой, соның бірі осы Мекемтас аға шығар. Бүкіл өмірін ұлттық сананы тірілтуге, жаңа өз айтып отырған ұлттық кодты жаңғыртуға, Абайдың бүкіл шығысын бізге осы халыққа түсіндіруге бүкіл өмірін арнады. Бұл кісінің дәл қазір осы айтып отырған сөздері
Егер жастар оғалса, жастар біле алса, онда осы біздің рухани жаңғыруымызда тезірек жүретін шығар. Рахмет аға. Біз қайтып келеміз. Мақала жарық көрді, талқыланып жатыр, айтылып жатыр. Қалай қабылдадыңыздар? Өзі бір аптаға жоқ уақыттың ішінде рухани жаңғыру дүниеге қалай келді бұл мақала президенттің? Ел арасында кәдімгідей бір қозғалыс, бір сілкініс пайда болған сияқты. Қазақтың рухани жағынан, ұлттық жағынан, сана сезімі жағынан жаңғыратын уақыт баяғыда еді өкінішке орай. Біздің ұлт өз жерінде, өз елінде, өз мемлекетінде діні, тілі, басқа да рухани жағынан өгей баланың күйін кешіп келгені өтірік емес. Бізге енді дұрыс сілкініп, әлгі қазақ көңілшек бұзға жарайды, ештен кеш жақсы дегендей, мынаның өзіне де халықтың бәрі дұрыс сілкініп, өзін қайта қолға алу керек. Әлгі Абай жаңа айтып отыр ағамыз, біріңді қазақ, бірің дос көрмесең істің бәрі осы деп. Данышпан Абай айтқандай, ең алдымен қазақтың өзінің мықты ауыз бірлігі керек, ынтымақтығы керек. Қазақтың ұлт зиялылары жалтақтауды қою керек, құлдық сана сезімінен арылу керек, тазару керек, өзгеру керек, жаңғыру керек. Бұл үшін білім керек, білік керек, талап керек, ниет керек. Рахмет. Мына философ жігіт отыр. Мына Жан Бодрияр Гельвеций деген философтардың айтқан сөзі бар. Бұлай дейді. Халықта, ол интеллигенцияда, барлығыда егер билік басындағылар қандай саясат жүргізсе, соның нәпағаты соның жетегінде кетеді. Ол тарихтан белгілі нәрсе. Ол халықтың өзіне бәлен жауап беруінің керегі жоқ. Ол бір. Екіншіден мына бағдарлама, мына мақала президентіміздің мақаласы дегенде дер кезінде басталды деп айта алмаймын. Мен президенттің бағдарламасы дұрыс емес деп айтып отқан жоқ. Бірақ Мекемтас аға сізге сұрақ қояйын. Бұлай дейді. Өмір сүру үшін өзгеру керек дейді. Өзгеру керек. Сонда адам қалай өзгеру керек? Өмір үшін ағасы. Өмір өзгеру керек дейді. Өзгеруіміз керек. Неге? Осы отырғанның бәрі советтік идеологияның школасынан өткен соң қалыптасқан адамдар. Қазір дүниетаным өзгерді. Материализм, атеизм жалған ғылым болып шықты. Енді бізді энергетикалық өріс басқарады, соның ар жағында ұлы сана тұр деген жолға қарай кеттік. Ананың бәрі, бірақ бұны Европа қазір ала алмайды, Америка ала алмайды, Россия ала алмайды. Мынау қазіргі ұрпағы өту керек өмірден, жаңа ұрпақтар келгенде солар сезініп, ұлы санаға қарай қадам баса алуы мүмкін. Бұндағы мәселе, біз қандай адамбыз, осы қоғамымыз, қайдан келдік? Мәңгүрт дөнген, көп нәрседен айырылған, сырттан қабары жоқ, тұншықтырып ұсталған, оның үстіне біз әпті мінез құлқымыз бұзылған қалыппыз. Кім бұзды мінез құлқымызды? Мінез құлқымызды бұзған бұл патша үкіметі жасырын түрде сексеуіл әдісін қолданды бізге. Анау менің Сперанский айтты ғой, қазақтың даласында сексеуіл деген болады екен ағаш. Оған балтаман ұрсан жарылмайды екен, өзін ұрса бөчеті шығады екен. Осыны қазаққа қолданайық дейді. Патша әндемей жаңағы мәселені болыстық системаға ендірді. Болыстық система қандай? 2000 ауылда тұрады, 2000 үйден тұрады, 12 ауылдан тұрады, 12 ауыл 12 түрлі ұрудан тұрады. 4 би сайланады, 4 ауылнай сайланады. 40-50 бас сайланады, 210 бас сайланады. Осының барлығы қазақты бұзу үшін. Соның кейін жаңағы штатқа таласады. Кәдімгі ашиттер қандай сүйекке таласатын болса, қазақтар соған таласып жүріп, Торағыровтың айтуы бойынша, бұл Абай түсі қазақтың бұзылғаны, қаралыққа айналып қызылғаны, елдігіне, жеріне, әмдініне құрылды талай тұзақ, талай қақпан. Тұзақ деп отырған жоқ, шоқындырып орыстандыру. Ал қақпан деп отырған саяси қақпанға түсірді. Сөйтіп, біздің монодитні бір тұтас келген қазақты Абайдан кейін бөчетін шығарып, осы күнге шейін сол жама мінез құлықтан біз құтыла алмай жүрміз. Ары жазу, біреуді көре алмау, жала жабу, ондай қазақтың мойнында болған емес.
biz sonday jaman ұрпақ біз бұл айтқанды бұзылған. Енді осы бұзылған ұрпақты жаңа идеология арқылы бұрынғы монолит не қалып-қалып келуіміз керек. Сонда ғана біз мықты ұстаймыз. Аға, сіз қазір қайтып ораламыз. Мен бірден екінші кейіпкерін шақырып алғым келіп тұр. Үлкен мәселе жаңа өзіңіз айтқандай, ол латын харпіне көшу. Бұл бұрында айтылды, көп талқыланды, бірақ бізде пікір екіге жарылды. Бірақ осы жолы елбасы нақты айтты. Бұл саяси шешім шықты. Бұл келесі жылдан бастап, 2018-ден бастап оқулықтар дайындалады. Біз көшеміз деген. Біздің келесі кейіпкеріміз Уәлихан Қалижан. Осыған байланысты айтары бар, ортаға шақырайық. Комиссияның мүшесісіз ғой сіз осы, иә? Қалай жүріп жатыр? Қазіргі дейін біз осындай телепередачаларға қатысып жатырмыз, халықпен кездесіп жатырмыз, студенттермен кездесіп жатырмыз. Сондықтан да біз осындай әңгіме пікірлердің бәрін ертең ұлттық комиссияда талқылайтын боламыз. Сондықтан да Жамырзан досым айтқандай, әлгі осының бәрі қайдалып бара жатыр, ескін сарқыншақ емес дейтін мәселе. Осы пікірлердің бәрі жинақтап сол жерде ортақ мәмілеге келеміз. Талқылайды. Келеді. Келеді ме? Біз енді латынға кеттік қой. Дұрыс па? Латынға баруымыз керек. Баруымыз керек. Баруымыз керек. Не үшін? Қазір әлемнің 112 мемлекеті латын әліпбиінде. 42-48 мемлекет араб тілінде графикасымен жұмыс істейді. Мынау саясат дейтіннің өзі үлкен сұран жүзіндей өткір нәрсе ғой. Егемендіктің алғаш кезеңінде осы басқа мемлекеттер секілді латын әліпбиіне неге көшіп кетпедік біріншіден? Өйткені өз елімізде өзіміз азшылықта болдық. Қазақстанда өзге ұлттың өкілдері көп болды. Сондықтан да осындай кезеңдерде салиқалы, сабдарлы саясат керек болды. Сондықтан да біз жаңағыдай кириллицаның аясында қалдық. Ал енді уақыт келді, қазір республикада қазақтардың саны 65%-ға жетті. 2025 жылы демографтардың есептеуі бойынша 70-78%-ға жетеміз, алла бұйыртса, қазір табиғи өсім жақсы келе жатыр. Ал енді халықаралық фактілерге байланысты, халықаралық құқықтарға байланысты өз елінде 65-70%-ға жеткен халық ол монореспублика болып есептелінеді. Сонда барып, сонда жаңағыдай мына бүгінгідей үлкен мәселелердің бәрі өз өзінен қалады да, мысалы Қазақстанда бір ғана ұлт, ол қазақ ұлты болады. Біраз қазына жинадық қой, соның бәрін түсінбей қаламыз ба? Ертең ұрпақ оқи алмай қала ма, тағы да бұл мәңгүрт болып кетпей ма дейтін қауіп айтады. Жоқ, ондай болмайды. Біріншіден болады. Біз латын әліпбиінің мектебіне өткен халықпыз. Кезінде болды. Оған 70 жылдай болды. Иә. Содан бергі уақыттарда кириллицамен әрине біздің үлкен ұлттық құндылықтарымыз жасалды. Ал енді осы ұлттық құндылықтардың бәрі құрып кетпей ме, кириллицамен жазылған дүниелердің бәрі жойылып кетпей ме деген қауіп бар. Оны жазушылар айтып жүр, ғалымдар айтып жүр. Бұл жерде ешқандай қауіптің болуы мүмкін емес. Себебі мысалы қараңыз, біз мысалы Әуезов атындағы әдеби өнер институты 100 томдық бабалар сөзін шығарып қойдық та. Бүкіл фольклорлық мұралар тұр. 34 томдық классикалық зерттеулер тұр. Олардың бәрі саясаттан, партияның қаулы қарарларынан, ленинизм, марксизмнен арылған дүниелер. Қазақ әдеби тарихы 10 томы жазылып тұр. Қазақ мәдениетінің тарихы жазылып тұр. Тіл және әдеби тіл институты 15 томдық жаңағы тіл сөздігін шығарып қойды. Фразеологиялық сөзді шығарып қойды. Тарих институты Қазақтың 10 жылдық 10 томдық тарихын жазып қойды. Енді осылардың бар, егер латын әліпбиіне көшкен кезде бұл математикалық модельдеуменен, программаменен латын әліпбиіне қабылданғаннан кейін ол автоматты түрде шыға салады. Оны қайтадан жинап жазудың қажеттігі жоқ. Мінекей мәдени мұра бағдарламасы жасалды. Осының бәрі не үшін жасалынып отыр? Бұл үлкен дайындықпен келді. Яғни біз әуелі экономикалық реформаларымызды шешіп алдық. Енді мінекей саяси реформаларымызды бастадық. Енді осының бәрі бір ұлттық жаңғыру керек болып отыр. Сондықтан да біз ұлттық жаңғырудың ең үлкен бір кезеңінде тұрмыз. Және біз бақыт ұрпақпыз деп ойлаймын. Біз тәуелсіздікті көрдік. Біз егемендікті көрдік. А енді біз ұлттық жаңғырудың басында тұрмыз. Осыны қолымыздан келгенше барлығымыз ұлтқа қызмет етуіміз керек. Бұл жаңғыру жаңғырық болып қалмау керек. Мәселе осында. Рахмет. Көп айттыңыз ғой аға осы латында. Сіз көп айттыңыз. Неше жыл болды айтқаныңызға? Да, 20 шақты жыл болды. 20 шақты жыл болды. Мен кімменен Тараз қаласында Нұрсұлтанмен бетпе-бет сөйлестім. Екі мәселеде. Қандай идеологияны ұстанамыз?
Kanday yazıbdı alamız degen. Sonunda aşıkpay jürüp osu latınçan alarmız dedi. Ben aytın latınçan alganımız dürüst, bunun bir jağman jağı var dedi. Mol kanday dedi. Kazırkı latınça bürünge buna kredisi berip oturgan. Türk kalıptarını bir-birmen oğıttırmaya koydu. 9 arıp var. Sol 9 arıptı 81 kılıp kubeydi. Ön degen de Azerbaycan'da basına kadar koyadan olsun. Tatarlar tüver dizine koyadı yeniden geyin. Başkırlar miyak dizine koyadı. Sütüp onu biz tüsünü almayımız sonra bir-birimizde oğıtmaya koydu. Olsun alıp tastap orta alfabetçası gerek de ıdırıp ketken Türk halkın ruhani manalitin jağday kalıp gelimiz gerek dedi. Kazaktı gene emes, bükül Türk dünyasındaysa o. Türk sebep olardı, siyasatı, ömür boyu siyasatı bizde dıratu. Dıptın kazaklardın özünü dıratu sarkıla. Sonduktan da biz yendi birgetin zamanı hareket etmemiz gerek. Adırap bittik biz yendi. Yendi birgetin dövürgeti. Onun biriktiretin bir ak kural var. Ol janağı ərip, jazu tanbas. Jazu tanbas ortak bolsa, bükül Türk kalıplar bir-birin oqıy basaydı. Burunğa Arap nesin paydalanğanda onun küçlüğü neydi? Bärlığına bir deyetin. Özbek de oqıy beret, özünşi Kazak da oqıy beret. Eşkinde kederi jük. Sonday alfabetçe so kerek degemiz. Ol kısı onu maquldadı. Ekinci mesele, bul əriptin özgörüğünde ülkün siyaset jatadı. Araplar келгенде биздин жазымыз нешин өзгөрттү? Биздин анау таңгырлык танымыбызды, китептарыбызды өрттөд, адамдарыбызды өлтүрдү. Таштын басына жазылган, бетине жазылган, молага жазылган сонун барын белгилүү дивизияшы барын жок кылды. Аяк акыры араптардын аягы жетпей калган жерден барып туруп, аркын энеси жазуу аман эсен кайтып келип отургай. Sonda onlar Avusturgan kezde bükül tanımı özgörüp getirdi. Ötte ülken sayasi meselenin barı olsa Arap'ta özgörtüde. Arap'ta Orus'tun, Resi'den armanı, ulu armanı, sol Arap'tan yazılığını kurdu. Orus'tun yazılığını alıp gelip getirdi. Oğan kolu jetti. Kolu kolu jetkeninge biz mankürt döndük. Onu ben öz basımdan bilem. Ben özüm taza mankırt boldum, onu moyundau gerek. Materialist bolduk, ateist bolduk. Keyinden institut bitirgenden keyin Özbekistan'da boldum. Özbekistan'da ömür başka bizden göre, ulttuk mesele. Sol yerde men köp oylarga keldim. Birtindep şegine bastadım. Özüm mankırt dengenimdi bildim. Tartına bastadım. Keyin aspiranturaga keldim. Osı Bağırjan Momuşun önünde men 3 yıl sol üyde jattım. Sol kısı benim közgürasımda 180 gras özgürttü. Burunğun emberin kettü. Sonunda ulk turalı oylau, tarih turalı oylau. Ona Jerata ulk turalı oylau, men oğun kubat çalıştım boy. Kitap çıktı kazır. Jer tarihi, el tarihi deyin alınızlar. Sonunda köp dünya aytılgan. Önüge misyonerlik siyasatı men birinci rit aşkerledim. Kazak kalay orıslandırıldı. Medenin bari osında jatır. Орыстандыру деген сөз рухани кулга айналу деген сөз. Мәселе осында. Осында. Сөз болсайчы. Латын алфавитіне көшу, қан жасап кеткен 28 әріпті сол күнде қабылдау керек. Осы отырған сіздердің сөйлеу аппараттарыңыз сіздердікі емес. Артикуляционный база дейді мына сөйлеу аппаратын. Орыстың аппараты бұл. Неге бұл? Әріптен мына жер құралады. Ana guru ne privatikan algın her aksentten söyleydi. Sebebi bu özünün ana dilinde ana söylüyor aparatını kurastırgan. Biz söylüyor aparatımızı Orşa kurastırdık. Orş harfleri. Yeni Latinşan algını giyin. 28 harf algını giyin. Biz taze Kazakı. Kayıt gelir ama kayıt gelir. Kirede. Kazakı aparatı kaytadan cesaymış. Ulu cengiz olsun da jatır. Ya, bunu bir... Bu mesele, bu mesele de bizim tilşi kalımdardın. Osu vakka şeyin bir pikirge kelalmayı keliwi
кішкене жұрттың арасында әртүрлі пікір туғызып жүр. Өйткені ол латын әрпінің 26 әріп, 28 әріп, 36 әріп, 32 әріп деген әртүрлі нұсқаларын ұсынып жүр тілші ғалымдардың өзі. Мынау мақала шығардың алдында ғана ана тілінде сол тілші ғалымдардың бас қосып отырып, әрқайсы әртүрлі пікірлер айтты. Бірақ енді мәселенің басы ашылды ғой. Мына биылғы жылы қазақ жазуының емлесі жасалып кәдімгідей латын әрпіндегі. Бұл нақтыланып, келесі жылдан бастап оқулықтарымызға көшуіміз керек. Сондықтан да бұл жердегі латын әрпіне көшудің ең басты дүние, жаңа айтып отырған бүкіл отарлық санамыз, бодандық санамыз сол өзгереді. Сөйтіп бірте-бірте біздің жаңағы мына кирилл жазуынан ағысамыз кішкене, өзіміздің біраз адамдарымызды қайтып аламыз. Ал мен өзім қос қолымды көтеріп қуандым. Мына латын тілді көшеміз дегенде. Кеше президенттен үш жазушы кездесті. Смағұл кеше жақсы айтты. Мына балабақшадан бастауымыз керек деді. Мына қараңыздар. Бізде қазір мысалға 2 газетті алайық. Егемен Қазақстан бір мемлекеттік ең іргелі басылым. Иә, ол қазір 2018-ден бастап немесе 19-дан бастап латын қарпіне көшті делік. Екіншіден Казахстанская правда газета. Бұл орысша шығады. Бұл қызық нәрсе. Сонда бізде қазақшада олар қазақ тілінде біз екке бөлініп алып, қазақшалар латын қарпімен, орысшалар Қазправдамен көше ме? Орысша қалай болады екен деген бір сұрақ туады. Бір мемлекетте оқу екі тілде екі қарпімен жүргізілсе, бір мемлекетте министрліктегілер, парламенттегілер жаңа екі жазылуды оқыса екі қарпті. Ол қалай болады? Мен бір ауыз сөз айтайын ұсыныс. Жалпы қазір мынау рухани жаңғыру енді үлкен саяси қозғалыс болып жатыр ғой. Қалай десең де, ұлт арасында, қазақ ұлтының арасында дәл осы сәтті пайдаланып, күттірмей, құлдық сана сезімнен арылу керек. Менің тілім байтыл. Мен осындай ұлтпын деп айта алатындай, жасқанбайтындай, қорықпайтындай дәрежеге жету үшін жер атаулары қайтадан қазақ байырғаттарына келсін. Басқа жұмыстардың бәрі қазақтың ұлттық құндылықтары қайтып оралса бар ғой. Сонда латын алфавитіне көшуде, әрпіне көшуде түк те қиындық тудырмайды. Сендердің Мырзан екеуіңнің мақалаларыңды жиі оқимыз. Келісетін жерлеріміз бар, келіспейтін жерлеріміз бар. Бірақ ұлттық мәселелерді көтергендерің өте дұрыс деп ойлаймын. Ал енді мына біздің елбасымыздың мына мақаласында осы санадағы сілкіністі эволюциялық жолмен өзгертуді ұсынып отыр. Революциялық жолмен емес. Біз революциялық жолды көрген халықпыз. Қырылып қалдық. 50% қазақ қырылып қалды, 80 мың интеллигенция атылып кетті. Ал енді қазір жаңа ұлт келіп жатыр, жаңа ұрпақ келіп жатыр. Біз қазір қазақ бір-бірімен алысуды доғару керек. Орыс тілді қазақ, қазақ тілді қазақ, ауылдың қазағы, даланың қазағы дейтін қою керек те, қазір мына ұлтты біріктіруші бізде рух болу керек. Ол рух, ол ұлтжандылық. Өмір айтылмаған сөз елбасымыздың осы халыққа жолдауында ұлтжандылық туралы айтылып отыр. Рахмет ағасы. Осы жерде психологтардың, мына Сананжа Мырзанаға айтты ғой, қалай өзгереміз, қалай өзгерту керек. Кез келген адамның миын өзгертуге болатын, ойын өзгертуге болатын, санасын өзгертуге болатын 20-шы ғалымда психология ғылымы дәлелдеді. Осы орайда біздің психологтардың алдында үлкен міндет, үлкен жауапкершілік тұр. Олар соны қалай атқармақ? Біздің келесі кейіпкеріміз Қазақ психология қоғамының президенті Мұқан Әтенұлы. Тыңдайық. Сіздер Қазақ психология қоғамын осы бір екі жыл болды ғой деймін құрғандарыңызға, солай ма? Екі жыл болды. Екі жыл болды. Енді шын мәнінде қазақ психологиясы дегенде орысшадан немесе батыстан аударылған дүние еді ғой осыған дейін. Рас. Ұлттық сана сезімге негізделмеген дүние еді. Рас. Ал енді үлкен шаруалар тұр. Дәл мына мақаланың жариялануы осы орайда сіздердің атқаратын қызметтеріңіздің орасан екендігін байқатады. Рас. Бай мемлекеттерде рухани дүниесі кедей болатын болса, ол мемлекеттер жетіске жете ме деген. Себебі ұлттық сананың ішінде сана деген ұғым, ол жаңағы психология, мысалы этностың құндылықтардан жиынтығы ретінде қалыптасатын психологиялық негізгі категориялардың бірі. Сондықтан ол сана қалай болса солай қалыптаса алмайды. Оны қалыптасу үшін әрбір компоненттер әсер ету керек. Тәлім тәрбие, ұлттық жаңағы сөйлеуден бастап, тіл, психологтардың осы жерде рөлі өте зор деп ойлаймын. Сондай қазақ психолог қоғамының көтеретін нәрселі осы әлеуметтік мынау келеңсіз мәселелерді барынша төмен түсіру. Соларды халықтың арасындағы мысалы ұлттық санаға қандай рөл қоса аламыз? Бұл жерде сананы қалай қосуға болады деген кезде ол жерде ең негізгі жаңағы принциптердің бірі
Бул адамны жаңа бәрimiz көріп отырып, бәрimiz өз көрімді керек, өз көрімді керек екен. Бәрім айта береміз ғой, өз көрімді керек, өз көрім. Бірақ соның құралдарын ешкім былай қолына ұстатып көрсете алмайды ғой. Мына ұстасаң, ертең өзгересің деп. Ол үлкен жұмыс талап ететін нәрсе. Бұл жерде ғалымдар бар, мамандар бар бұны. Көрдіңіз бе? Тіл сөйлеу мәнерінде адамның дейді. Жаңа мекем саған айтты ғой. Сөйлеуінде мына жерде тұр қоңырын бар ғой қазақтың. Қоңырын ол шыққан кезде мен ауыздан ғана шықпайды, оның миды дұрыстау керек. Сондықтан әр қайсымыз мысалға өзімізден бастау керек екенін білеміз. Мысалы, өзімізден тілімізді міне күнделікті тілімізден не істеп жатырмыз? Күндіз-түні өзіміз қадағалауымыз керек. Сонда ғана психологиялық өзгеріс болмаса, психикалық құбылыстар деген не? Оның ішіне мысалы психикалық процестер кіреді. Сосын психикалық күй дейді, сосын тұлғалық қасиеттер. Тұлғалық қасиеттердің ішінде ең бірінші тұрған мінез-құлық, темперамент. Мінез-құлықты Алла Тағала бітеді. Мінез-құлықты дейді, Алла Тағала бізге сын үшін сынға береді екен. Сол мінез-құлықты өзгерте алмасақ, өзіміз жаңағы адамға деген басқа өзге адамға деген қарым-қатынасымызды өзгерте алмасақ, өзімізге деген қарым-қатынасымызды өзгерте алмасақ, ұлттық сананы өзгерту мүмкін емес. Түсінің сондықтан бұл жерде мемлекеттік деңгейде мен айтып отқан кісілердің бәріне қосыламын. Біз бірінші тілімізді жөндеуіміз керек. Мен психолог ғалымның сөзіне қосыламын, себебі біздің санамыз өзгеру керек қаз. Біз міне Мырзекең айтқандай 25 жыл айқайладық. Мынау болашаққа бағдар рухани жаңғыру деген бұл болашақтың бағдарламасы. Мына бәрін көрген, бәрін берген керемет ғаламат ғалым Мекемтас ағамның жаңағы сөзін қараңыздаршы. Осы кісіден асып іштең айта алмаспыз. Өйткені бұл бағдарлама болашаққа. Өйткені болашақтың тағдыры енді мынау жастардың қолында. Жаңа сіз айтып отырсыз. Латын әрпі орыс тілдерінде қалай болады деп. Оның бәріне комиссия құрды ғой. Комиссия құрды. Бұл Құда қаласы осы жылдың аяғына дейін комиссия жұмыс істейді. Ал енді мысал Егемен Қазақстан газетіндегі жағдайды мен сізге айтайын. Араб тіліндегі, содан кейінгі латын тіліндегі, одан кейін кирилица 43 жылға дейін толық қазір цифрлы Қазақстан деген бағдарлама бар емес пе? Сол бойынша бұның бәрі не интернетке түсірілді, қол жетімді болады. Енді мынау екінші латын тіліне көшкен өзбектің жайына келсек, олар екі тілді қатар қолданып жатыр. Сондықтан біз еш уақытта кеш қалғанымыз жоқ. Қазақ әдебиеті оқулының авторы отыр Сәбит Дүйсебаеваға. Мынау сана мен психологиядағы өзгерістер ол әдебиеттен өз көрініс табады. Солай ғой. Ал біз олай болатын болса, жаңа әдебиет қандай болу керек? Қалыптастыратын да, ұлттық сананы өзгертетін де, ұлттық сананы өсіретін де ол біздің әдебиетіміз. Әдебиет пәнінің негізгі нысаны адам. Демек, рухани жаңғырудың ең басты құралының бірі ретінде әдебиетті қолға алу керек деп кешегі елбасының мақаласындағы айтылғандай, анау бәсекелікке қабілеттілік, бейімділік дегенді ескеру керек. Әлемге ашықтық дегенді ескеру керек. Оны біз қазір соны ескеретін әдебиетті ұсына алмаймыз қазір. Толыққан деді. Неге? Өйткені ондай әдеби туындылар бізде әлі жарыққа шыққан жоқ. Ондай туындылар біз әлі мектеп программасына енгізгеміз жоқ. Елбасыны осыны ескеріп, сонау шетелден әлемдік ақыл ойдың ішінен екші-бекші жүз оқулықты алып келіп ұсыну керек. Ол оқулықтардың қызметі не? Олардың қызметі бізді толықтыру. Қай жағынан? Бейімділік жағынан, бәсекелік жағынан, әлемге ашықтық жағынан. Бейімдікті айтайық, мысал үшін қазір мектепте кәсіпке үйретуде негізін қалау мектепте ол креативтік ойлау деп аталады. Осы креативтік ойлауға үйренген бала мектеп бітіргеннен кейін ана Жапониядағы сияқты әрбір 5 жылда өзінің кәсібін өзгертуге дайын болады. Ол жерде ол рухани психологиялық дағдарысқа ұшырамайтын болады. Мекемтас аға, мен осыған байланысты сұрақ қой. Мекемтас аға, мына кісі айтып отыр, ұлттық сананы өзгертетін әдебиет деп отыр ғой. Дұрыс айтады. Ал жақында ғана осы ғалымдарымыз сұлап жатыр ғой, жоғары оқу орындарынан әдебиетті алып тастап жатыр, тілді алып тастап жатыр. Иә, тарихты алып тастап жатыр. Ол сонда ұлттық сананы қалай оятамыз, сіз айтыңызшы. Әдебиетсіз ұлттық сана оянбайды. Әдебиет өзгермей, әдебиет жаңғырмай, сана жаңғырмайды. Себебі тәрбиенің ең үлкені қазір мынау компьютерге кетті, басқаға кетті, ол тәрбиелемейді.
тәрбиелейтін әдебиет. Әдебиетпен тәрбиеленген адам ғана жақсы қалыптасып шығады. Ал аналар ондай деңгейге шыға алмайды. Білімнің салтанат құруы туралы осы мақалада айтылды. Ұлттық сана өздігінен пайда болмайды. Әдебиет туралы айтып жатырмыз, я, біліммен ғана көтерілетінін айтып жатырмыз. Осы орайда сіздер бір бас қосу ұйымдастырып жатсыздар ғой. Қалай не бас қосу ұйымдастырып жатсыздар? Не қолға алып жатсыздар? Қандай білімді пайдалануымыз керек? Білімді қалай көтеруіміз керек? Білімді ұрпақты қалай тәрбиелеуіміз керек? Ойларыңыз қандай? Жалпы мына қазақ психология қоғамының үлкен пленумы өтеді. Негізінде бүгінгі айтылып отырған мәселенің барлығы расында түп тамырдан айырылудың негізгі себептерінен туындап отыр ғой. Психологиялық мәселелерге біздің жүгінуіміздің негізгі себебі де осы сананы өзгертуде психологиялық аспектілерге жүгінбей, жай ғана қарапайым сөздерменен өзгеру мүмкін емес. Сондықтан да білім жүйесі болсын, басқа сала болсын, міндетті түрде оның қырсыры зерттеліп, зерделенуі керек. Біз осы мәселелерді мына мақаланың шеңберінде жинақтай отырып, міндетті түрде бұл үлкен талқы түсетін дүние болады. Менің айтар түйінім, осы мәселені тек қана ғалымдардың, немесе психологтардың, жазушылардың тек қана биліктен емес, көп болып барлығы бас біріктірген кезде ғана осы мақсатқа жететіндігімізді қорытындылап айтқым келеді. Рахмет. Дархан Жазықбай, философия ғылымдарының кандидаты. Бұл рухани жаңару мақаласында түйген түйін, біріншіден бұл барлық ұлтты осындағы қазіргі біздің қазақ ұлтымызды ұйыстыратын бірден бір жетістік тұжырым. Екіншіден бұл бізге беріліп отырған мүмкіндік қоғамдағы. Үшіншіден бұл бізге сын деп айтамыз. Бірінші тоқталатын себебіміз қазіргі айтып отқан осы барлықтарыңыздың ұсыныстарыңыз, әрқайсымыз осы мақаланың елбасымыздың айтып отқан рухани жаңғыруға тоқталып, сол жерде барлығымыз мүмкіндігінше өзіміздің ұлт екенімізді білдіріп, осы жерде тоғысып, бізге қазір қоғам бізден не күтіп отыр, халық бізден не күтіп отыр, зиялы қауымнан, биліктен іс-әрекет күтіп отыр. Сондықтан да сіздер ұлтжанды боламыз десеңіздер, әлеуметтік желілерде осы халыққа бағыт бағдар беріп, тұшымды ойлар айтып, соны жеткізіп отыруымыз қажет. Өте дұрыс. Одан кейінгі үшінші, бұл бізге сын. Елбасы бізге үлкен сын жүктеп отыр ұлтқа. Егер біз осы ұлт ұйысып, өзіміздің қазіргі мүмкіндігімізді пайдаланып, соны көрсете алмасақ, бізге бұл болашақтағы ұрпақ бізге ертең сын айтады. Сондықтан да біз бұны болашаққа деп таңып қоюға болмайды. Қазақтың жақсы сөзі бар. Бесіктегі баладан еңкейген шалға дейін деген. Сондықтан да бұл қазіргі бізге бесіктегі баладан еңкейген шалға дейінгі бізге қажетті үлкен бір тұжырым болып тұр. Сондықтан да осы концепцияның маңайына топтасып, үлкен жетістікке жетуіміз керек. Мұхтар әуезовтің сөзі бар. Ел болам десең, бесігіңді түзе дейді. Жаңағы латын қарпы туралы айтып жатырмыз. Латын қарпіне келіп тоқталатын болсақ, неге біз 92 жылдан бері өтпедік деген. Ол кезде статистиканы алып қарасаңыздар, қазақтың 89 жылғы статистика 39.7% болып біз. 92 жыл жүргізген статистика 40.1%. Бұл мүмкін емес алып кету. Ал біз байбалам салмай, әрбір істің байыбына барып, тұжырымды жақсы өзіміздің пікір ойларымызды айтуымыз керек. Президентіміздің мына болашақ, мына үлкен бағдарламалық мақала ғой. Осыны іске асыру үшін ең әуелі мына мемлекеттік қуатты құрал телевизия. Ұлттық сананы қалай оятамыз? Тележурналистика деген құрды. Біз журналистиканы жолға қоюымыз керек. Тележурналистиканың орнына телевидениені қазір ана әншіміз әншілер, сазгеріміз сазгерлер, сондай сайқы мазақтар басып алды. Міне, сондықтан мына телевидениені дұрыстауымыз керек. Мына президентіміздің мына рухани жаңғыру мақаласын жүзеге асыру үшін телевидение үлкен мен мырзаның сөзіне қосайыншы. Жалпы мен байырғы тележурналист ретінде ол 15-20 жылым осы қазақ телевизиясында өткен. Біз ол жылдары Совет үкіметінің қылышынан қаны там тұрғандай кездердің өзінде қазақ телевизиясының апта сайын түрік даналары ана қаршыдан бастап, Тәбіристен бастап, бүгінгі дейінгі ұлыларды бердік. Ана Мұстафа Шоқайдың басына барып тұрып, бірінші рет түсіріп, хабар жасады. Дауысын алып келдік 36 жылғы сөйлеу. Қай жыл ол? Міне, бұл 91 жыл, 91 мен 92 жылдары.
Al енді қазір қазақ телевизиясы кішкентай бетін бұрып келе жатыр. Мен айтамын міне, осында міне айтуға оңай сияқты санаулы ғана хабар бар. Танымдық, тағылымдық, тәрбиелік. Балабақшадан басталу керек. Баланы 3 жастағы баланы 3 тілде санамақ жасатып, қинамауымыз керек. Бала ана тілінде, өзінің қазақ тілінде 3 жастан 5 жасқа шейін, 7 жасқа шейін ол санасын қалыптастыру керек алдымен. 13 жастан бастап балаға қай тілді үйренем десе де, қазір бізге ағылшын да керек, орыс тілінен де қол үзбейміз. Бірақ ең бастысы баланы балабақшада жаңағы тілі шыққан кезден бастап қазақ тілінде, ана тілінде тәрбиелеуге, осыны қазір бүкіл білім бағдарламасы, министрлік, қазіргі мына болашаққа бағдар рухани жаңғыру осыдан басталу керек деп ойлаймын. Бірақ нәрсені жақсы түсініп алайықшы. Бізді қоршаған орта бар, дүние деген. Бізді қоршап отқан әлем. Біздің жан-жағымызда бізден басқа да қоғамдар бар. Бізбен санасатын да қоғамдар бар, сыртқа шығатын да қоғамдар бар. Ол мәселе жаңағы қазіргі бізге әкеліп үш тілді бірдей оқыту емес. Менің ойымша, бай баламға салмай, байыппен, сабырлықпен іске асырсақ. Біз жаңағы айтып жатырық, 13 жастан, 5-ші кластан бастап. Ол оқытылсын. Тілді еркін меңгерген, денсаулығы мықты. Біздің ұрпағымыз кез келген ортада өзін еркін сезінеді. Кез келген қоғамда. Осында жақсылап түсінсек деген мен ойым бар. Рахмет. Бұл ұлттық код деген сөз. Біз осымен айтамыз, осымен қортамыз. Ұлттық код... Шын мәнінде бұл не деген адамдардың санасында бір сұрақтар пайда болды. Я, не деген? Бұл қалай болады? Бұл өз-өзінен пайда бола ма? Жоқ, бұл бар болса жоғалып кете ма? Жоқ, оны жаңғыртуға бола ма? Ұлттық кодқа ерекше мән беру керек. Бұл шешуші мәселе. Бұны мысалдар келтіріп отырып түсіндірейік. Ерте кезде біздің бабаларымыз былай деді. Бір жылдығын ойлаған адам бидай егеді. 10 жылдығын ойлаған адам тал егеді. Мәңгілігін ойлаған адам ұрпағына ізгіліктің санасын егеді дейді. Ескіліктің санасын егеді дейді? Ізгіліктің. Осы ізгілікті іздейік. Қазақ қалқына келді, көп адамдар көшіп келді ғой бізген. Кетті бәрі, анау шешендер болсын, басқалы бәрі бізге рахмет айтады. Өзі аш отырып, соларға бөліп берген, мен өзім көзімен көрдім. 44-ші жыл шешендер келді үйге. Анда та үйіміз бар, қоржынтам. Бір жағын босатып бердік, өздері айналып кеткен, үстімізді беріп жатырмыз, адам етіп алдық. Сол жақсылықты олар ұмытқан жоқ. Ұмытқан жоқ. Ал осы ізгілік қазаққа қайдан келген? Осында жатыр. Қазақтың коды қайда жатыр? Неге басқа халықтан қазақ ерекше бауырмал, ерекше мейірімді, рахымды? Соны түсіндіңізші. Бұның түбі біздің ерамыздың ар жағында 7-ші ғасырдан басталады. Біздің жерімізде адамгершіліктің ілімі жасалынған. Оған ешбір планетадағы адамдар таласа алмайды. Мен сіздерге қазір түсіндіріп берейін. 626 жыл біздің ерамыздан бұрын Альберт Оңаны парсылар у беріп өлтірді. Сонда өлер алдында олып кеткісінің айтқан сөзі бар. Мені мәрт деп санаңдар, ол менің жалпы атым болсын деді. Осыдан кейін түрік қалаларынан еліктеу шықты жаңағызге. Кәсіпкерлер шықты. 10-20-сы бірігіп алады, ақшаны табады. Өнген ақшаны не істейді? Өзінің отбасына ғанасын алады да, қалғанын бәрін елге таратып отырады. Содан баған ақи деген сөз шықты. Ақи деген жомарт деген сөз. Содан түрік халқы біздің арамыздан бұрынғы 7-ші ғасырдан 11-ші ғасырға шейін бүкіл әлемді мойындатқан. Бұндай ал қазіргі біздің бизнесмендеріміз бәрін ішке қарай тығады. Сыртқа біреуді шығармайды. Ал неге аналар олай етеді? Көрдіңдер ме ұрпақ қалай өзгереді? Содан кейін осы ілімнен кейін бұл жаңағы ақи ілімі деп табылды. Мәрттік жасау, халыққа барыңды бер, өзің қанағат ет деген нәрсе ялды. Содан бір 11-ші ғасырда баласығында құдатқұбылық жазылды. Осында жаған мәртіліктің негізі салынды. Бұның төрт негізі бар. Ақыл, әділет, рахым, дәулет.
Осы төрт негіз салды. Кейін төрт негіз салынғаннан кейін бұл жауынгерлік. Кейін жауынгерлік деген сөз парсын сөз деп шықты. Бізге бір болады ғой. Кейін Шерали Әзербайжанның ғалымы жан этимологиясын зерттеп тамады деген сөзде өнген жауынгерлік баяғы қазақтың жомарт деген сөз. Ал тамады деген тамның егесі, үйдің егесі дегенді білдіреді. Тамады деп жүргеніміз сол түріктің көне сөзі болып шықты. Араб парсын сөзі емес. Онда бұл ілімді жасаған ат берген қазақ, олай болатынбыз оны жаған қазақ. 11-ші ғасырда дүние жүзінде жауынгерлік ілімі терең дамыды. Кейін 12-ші ғасырда парсыларда қабысынама келді. Ол анадан кейін құрылды. Жаңағы төрт негізді алып ары қарай таратып отырады. Осыдан кейін осы ілімді 12-13 ғасырда Қожа Ахмет Ясауи хал ілімін айналды. Хал ілімі бар, хал ілімі бар. Хал деген бүкіл дүниедегі ілімді айтады. Материал мерден туған нәрселерді. Ал хал деген көңілден көңіл нәр алады. Осыны айтады. Енді бірақ бұны кемел адам онда да. Бірақ бұл кісі пенделіктің кәмелеттік жолығына түсті. Яғни адамды керемет қып тазалап дайырлау керек ана дүниеге. Бұл кісінің кемшілігі осында жатты. Ал ана енікі инсаниеттің кәмелеттігі құдатқы білікті. Абай осы жолды ұстанған. Әкім Сұлтан Махмұт айтты. Абай түсі қазақтың бұзылған. Сол дәуірден біз бұзыла бастадық. Бұрынғы монолиттік рухани қазақ бөлініп ұсақтай бастады да, итті қалай таластырса, аш иттерді сүйекке лақтырған. Билікке солай таластырып, біздің мінез құлқымыз мүлде бұзылды. Осыны көрген Абай еміз деді. Қалай бұл халықты алып қалам деп. Сөйтіп барып толық адам ілімін жасады. Қазір толық адам ілімін 8 университетте біз оқытып жатырмыз. Оқулығын бердік. Балалардың беті бері қарап жатыр. Себебі лай суды, жаман сасыған суды машинамен тазалып шығады ғой, иә. Мінез құлқы бұзылған адамды Абайдың машинасымен тазаласаң, рухани тазарып шығады. Үш ақ нәрсе сонда: ақыл, әділет, рахым. Бірақ оның түбінде өте үлкен дүние жатыр. Ақыл деген не ол? Алланың бойында 8 түрлі қасиет бар. Соның ішінде құдірет, ғылым. Ең құдіреттің шешуші осы. Қалған алтауы анаған шарық. Соны Абай ақыл деп алды. Өнген әділетті алды. Өнген рахымды алды. Осы барып шығарды. Бұл енді біздің қолымызда бар ілім. Европа қазір осын табамай отыр. Европа бұндай ілім жоқ. Қытайларда басталған еді жап жақсы. Компуцияны жүтіш берді да дәстүр болмай қалды. Біз жаңағы ақи ілімін дәстүр, оны ары қарай құдат көліп пен жауын мәртілі жалғастырды, одан қаделімі жалғастырды, одан кейін Абай жалғастырды. Дәстүрмен келді. Яғни әлемде адамгершілік ілімі біздің жерімізде жасанып отыр. Ал енді Абайды толық адамын ілім түсінамай жүр, Абай танушылар түсінамай жүр. Мен өмірімнің біразын соны басында білмедім. Не? Бір рет айтып кетеді толық адам дейді. Іздей бердім, іздей бердім, соның жүйелерін таба бастадым. Системасын жасадым. Оның төрт түрлі системасы бар. Культ сердце, жүректі мадақтау. Жауан мәртлік, қауас, имани күл, төрт столбы тұр. Осы төрт столбыдан кейін бар, Абайдың толық адам. Бұл әрі дінменен, әрі ғылыммен байланыстырған. Қазіргі адамзат ішіндегі бірден бір құдіреті бар ілімге айналған. Бірақ Абай өзі бұны ашамай кетті, ашуға жағдай болмады. Ол дінмен байланысты. Оны айтса, Абай өзінің жаулар бірден басталады. Нравственная личность, гармоническая личность деп орысша атады, қазақшасын атаған жоқ. Сонымен мен соның соңына түстім, жүйесін жасадым, оқулығын жаздым. Егер де біз қазақты жөндейміз десек, қолымызда осында үлкен ілім тұр. Осыны мектепте, жоғарғы оқу орындарында оқытсақ, балаларымыздың барлығын жаңартып аламыз. Жаңарту керек болатын болса, әкесі сонда жатыр. Себебі, ана бір философ айтты, Абай деген
Kazaktın arasında ülken figürü ana jakta jok ol dedi. Al Abay'a jet alğan jok koyular. Abay'dan zamanında ne Şırıs'tan ne Evropa'nın filosofiyalık derekası Abay'dan dengeyine şıkalmadı. Abay'dan gen Şakar'ın götürüp bet, o da Mağjan götürüp bet, jüge aylandırıp bet. Bizden filosofer olsun şeşip vermedi. Olar kazır kılım dağdarısta. Nege dağdar? Koğamdı kılım dağdarısta. Sebebi bükül biz materiyaka, materializmge soğan negizdirdik ki barlık dünyanın sodan şıkardık. Sodan kalıptasırdık. O kettı. Yende olu sanara ara ketuğumuz gerek. Soğan beyimdel almay jatırmış. Oğan Evropa kele almaydı bu gasırda. Rusya kele almaydı. Biz jet alamız. Bizim jet alatımız Abay tır. Şakarım tır. Mağjan tır. Bolardın köz karası müldü başka. Al bizim filosoflar ne dedi? Abay ateist, Abay materialist hep bükül halkın başı sındırdı. Ras koyulandı. Ras ol, Abay kaytıp ateist buladı. Allah'ın özüdür ras, sözüdür ras, paygambarıdır ras. On bu düzmen tarzında ateist olmaydı. Bırak bizim halkın sanasına ateist etip yendirdi. Yendi solar çayı gerek onların sanasına. Abay'dan öz riyani bulunuşundan beri gerek. Sonda kod... Bayağı da babalar jasap ketken. Sodan bergere ilbip kele jatır. Kebirin joğaltıp alıp jatırmız. Yani son jağartu kerek. Bir alıp gelip. Kaytadan tiriltu kerek. Sonman birge o da tiriledi. Kazak da tiriledi. Eğer olsun istesek, yol aşkın. Bekentes ağa, sonda bir ağız söz ver. Biz jasırpaqa. Ulttık kodun ne degende ol, ne dem cevap beru kerek? Abay'dan filosofiyalı lirikası, oylar sol. Негизге сөздің әдемі қортындысын Мекемтас ағам айтты. Шын мәнінде біз бағана айтқан дүниелердің бәрін, біз аңсайтын дүниелердің бәрін біздің данышпандарымыз айтып кеткен. Соларды оқып, соны орындасақ, ұлттық кодымыз қайта қалпына келеді, ұлттық санамыз жаңғырады. Біз тек экономикалық жағынан дамыған емес, рухани жаңғырған кемел ел боламыз. Айтуғыңай, аман сау болыңыздар.